Хабарымызды жалғастырамыз. Петропавлда бұйыл есірткі бизнесіне қатысты 5 жасөспірім әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Оның біреуі нашаны сақтаған үшін, ал қалғаны пайдаланған үшін осылай жазаланып отыр. Солтүстік қазақстандық тәртіп сақшылары кәмелет жасына толмаған балалар арасында есірткінің таралуына жол бермеу мақсатында рейд жұмыстарын жүргізуде. 17 жастағы мына азаматтарды тәртіп сақшылары түн ортасында қаладағы дәмханалардың бірінде ұстапты. Қызылжар ауданында тұратын жасөспірім қазір колледжде оқиды. Полицейлер кәмелеттік жасқа толмаған баланың жеке тұлғасын анықтап, ата-анасын шақыртыпты. Баланы бақыламаған үшін енді олар 6000 теңге көлемінде айыппұл төлейтін болады. Рейдтің алғашқы 3 күнінде тәртіп сақшылары түнгі уақытта көше кезген 12 жасөспірімді ұстаған. Цель данного мероприятия біз жастар арасында есірткі бизнесінің болмауын қадағалаудамыз. Шара аяқталғаннан кейін барлық нәтижелер кәмелеттік жасқа толмағандардың ісі жөніндегі комиссияға жөнелтіледі. Кейін балалардың ата-аналары мен ойын-сауық кешендерінің иелеріне қатысты әкімшілік жаза тағайындалады. Жалпы бір күннің ішінде полицейлер кәмелеттік жасқа толмағандардың арасында заңсыз есірткі бизнесіне қатысты 5 іс анықтады. Төртеуі нашаны қолданған үшін, ал тағы біреуі оны сақтаған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Риат Шони, ішкі істер департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.